Елімізде мемлекеттік қызметтерді көрсететін, рұқсат беретін және бақылаушы органдарда сыбайлас жемқорлық әрекеттері жиі көрініс табады. Әлі күнге дейін мемлекеттік сатып алу саласында кейбір орган басшылары өздері жариялаған байқаудың жеңімпазы атанып жүр. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің алқа отырысында бүгін осындай деректер айтылды. Ведомство басшысы Қайрат Қожамжаров халыққа көрсетілетін қызметтің сапасын жақсарту арқылы жемқорлықты жою болады дейді. Өз сөзінде ол парақорларды әшекере ету кезінде қызметіне қарап іріктеуге болмайды. Заңды бұзған кез келген адам жауап беруге міндетті деді. Жаңа мемлекеттік орган болғасын, біз көп нәрсені жаңадан бастадық. Ең бірінші ол біздің кадрларымызды топтау. Өз агенттігіміздегі кадрлық саясатты жаңа жолға қойды. Жұмысқа алуда біз жаңа тәсілдерді қабылдадық. Полиграфты қолдандық. Өзімізге деген көптеген сыбайлас жемқорлыққа қарсы ережелерді қабылдап, соны күнделікті жұмыста қолданып отырмыз.